Арақтың 40 кесапаты. Бірінші, арақ ішкен адамның намазы 40 күнге дейін қабыл болмайды. Екінші, ата-анаға құрмет көрсетуден қол үздіреді. Үшінші, жүректен иманды, жүзден нұрды кетіріп кісіні аздырады. Төртінші, пендені Құдайдан қорықпайтын дәрежеге жеткізеді. Бесінші, лаңкестік қатыгездік қасиеттерді қоздырады. Алтыншы, адамды діннен бездіреді. Жетінші, есте сақтау қабілетін зейінді жойып, ессіздікке душар етеді. Сегізінші, ағайынды алауыз етіп, арасын ажыратады. Тоғызыншы, қарызға батырып, абыройдан жұрдай етеді. Оныншы, адамның қалтасын қағып, бала-шағаны несібесінен айырады. 11-ші, арсыздыққа итермелеп, зинақорлыққа апарады. 12-ші, уәдесінен тайдырып, екіжүзділікке жетелейді. 13-ші, арақ ішкен кісі қашанда қара бет болады. 14-ші, адал достың арасына жік түсіріп, екеу ара араздастырады. 15-ші, айналасына жек көрінішті етеді. 16-ші, еркекті белсіздікке ұшыратады. 17-ші, денсаулықтан айырып, жарымжан етеді. 18-ші, ерте қартайтады. 19-ші, өтірік, өсек, ғайбат айтқызады. 20-ші, досқа күлкі, дұшпанға таба етеді. 21-ші, ынтымақ, бірлікті, татулықты бұзады. 22-ші, жалқаулыққа ұшыратып, масылдыққа алып барады. 23-ші, көздің көру қабілетін нашарлатады. 24-ші, жақсы мен жаманды ажырата алмайтын халге жеткізеді. 25-ші, отбасын ойрандатып, шаңырағын шайқалтады. 26-ші, жетімдер мен көргенсіз надан ұрпақты көбейтеді. 27-ші, уайым қайғыға алып келеді. 28-ші, азаматтың төрдегі басын есікке сүйрейді. 29-ші, жол апатына ұшырауына себепші. 30-ші, ғылым білімнің шырағын сөндіреді. 31-ші, өзін ұлы мен қызына, әйеліне жексұрын етеді. 32-ші, барлық дау-дамай ұрыс-керіске себепші болады. 33-ші, ұрлыққа итермелейді. 34-ші, санасыз жетесіз ұрпақты дүниеге әкеледі. 35-ші, жан-жарымен араздастырады, отбасын ойрандайды. 36-ші, адамға екі дүниеде де азап шектіреді. 37-ші, отанына опасыздық жасауға дейін апарады. 38-ші, адамды рухани ауруға шалдықтырады. 39-ші, адамды жындандырады. 40-ші, адамның түбіне жетеді. Арақтан аулақ болудың жолы. Адал дос таңдай біліңіз және арақ ішетін адамдардан өзіңізді аулақ ұстаңыз. Сізді арақ ішуге үгіттеген адамға уәз айта біліңіз. Арақ ішумен өтетін той мен мерекелік кестерге бармаңыз. Әрқашанда пайдалы істермен шұғылдануды әдетке айналдырыңыз. Салауатты өмір салтына жіті мән беріңіз. Арақ ішудің бар болмысыңызға зиян екендігін ешқашан естен шығармаңыз. Денсаулығыңыз үшін денсаулықты қарай жүріңіз.